Қазақстан полициясының 25 жылдығына орай және тәртіп сақшыларының кәсіби мерекелері қарсаңында 19 қызметкер кезекті шендеріне ие болды. Шені өскен қызметкерлер 100-ден астам үміткердің арасынан іріктелініп алынған. Сондай ақ үздік атанған полицейлер бір айлық оқу-жаттығу курсынан да өтті. Тоян Арайлым Қарағанды қалалық ішкі істер басқармасына осыдан тура бір жыл бұрын келген. Азғана уақыт ішінде ғана үлгілі қызметімен көзге түсіп үлгерген маман полиция лейтенанты шеніне ие болып отыр. Арайлым бала кезінен тәртіп сақшысы болуды армандағанын айтады. Кәсіби мереке қарсаңында еңбегі еленгеніне қатты қуанышты екенін де жасырмады. Полиция қызметінде жұмыс істеу бала кезіндегі арманым еді, және де әкемнің де өте арманы еді. Әкем бүгін туған күнінде де мені осындай құрмет салтанатты түрде маған погон алайын деп отырмын. Оған қуаныштымын, әкемнің де арманын орындалғанына қуаныштымын. Жалпы әрі қарай Қазақстан Республикасына қызмет етемін, адал қызмет ететініме ант етемін. Полиция қызметкерлеріне шен тапсыру рәсімі Қазақстан полициясының 25 жылдығына қарсы ұйымдастырылды. Жылда 25 маусым күні тәртіп сақшылары кәсіби мерекелерін атап өтеді. Марапаттауға 19 қызметкер ілікті. Олар бір ай бойы Теміртау қаласында оқу-жаттығу курсынан өткен болатын. Бұл жас мамандардың қол жеткізген алғашқы шендері. Дегенмен бұл еңбек жолының тек бастамасы, дейді саланың тәжірибелі мамандары. Қалалық ішкі істер басқармасының аумағындағы бөліністерінің жас қызметкерлері бірінші арнайы атақтарын алып отыр. Ішкі істер министрінің бұйрығымен берілген. Барлығы қазіргі уақытта 19 қызметкер Қарағанды қаласының гарнизоны бойынша. Бұл қызметкерлер бүгін 31 мамыр күні арнайы атақтар ішкі істер министрінің бұйрығымен қол қойылып, қазір міне беріліп отыр. Бұл қызметкерлер қазір міне арнайы атақтарын алған соң, әрі қарай уже қызметін жалғастыруға, әрі қарай жұмысын жалғастыруға территорияға аумақтық бөліністерге жіберіледі. Салтанатты жиында полиция қызметкерлері еліне адал қызмет етуге ант беріп, жұмыс орнына жаңа лауазымдарымен аттанды. Биыл қаламызда жыл басынан полиция қызметкерлерінің мерейтойына орай түрлі шаралар легі өткен болатын. Және мерейтой аясында жұмыстар жыл соңына дейін жалғаса береді. Аяжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.